Еліміздің басты ақпараттық арнасы өз жұмысын жалғастырады. Жарияшы Дастан Мүрсәлім, Рудодормада Самал Жантемір. Елде 300 мыңнан астам адам банктер мен шағын қаржы ұйымдарынан несие алудан ерікті түрде бас тартқан. Бұл стоп кредит қызметінің жемісі. Шартқа сай азамат электрондық үкімет порталы арқылы өтініш білдірсе, жаңа кредит рәсімдеуге тыйым 6 ай бойы күшінде болады. Қажеттілік туындаса шартты мерзімнен бұрын тоқтатуға рұқсат. Қаржы сарапшылары стоп кредит қызметін пайдаланудың пайдасы мол дейді. Жыл басынан интернет алаяқтары тұрғындарды түрлі жолмен алдап 4 миллиард теңгені қолды еткен. Ал былтыр бүгде азаматтардың атынан заңсыз несие алу үшін қаржы ұйымдарына 20 мыңнан астам шабуыл жасалған. Мамандар кибер қылмыс шекара таңдамайтынын айтады. Себебі ұрланған қаржының көп бөлігі тіпті шетел асып жатыр. Стоп кредит ғаламтор әлемінде қолған асырмақ болатындарға тосқауылдың бірі. Бұл өте қолайлы, себебі қазіргі уақытта қаржылық алаяқтық деген толып жатыр. Фишингтік сайттар бар. Яғни адамдарға телефон шалып, жеке мәліметтерін алады. Яғни көбіне біздің адамдар өзін сенгіштігінен я алаяқтарға жеке ақпаратын беріп қойып, қалай осы кредиттің атына қаншама мың миллион тіпті кредит рәсімделген білмей жатады. Яғни ол кейін банктер хабарласып, осы кредитор өзі хабарласқан кезде біліп жататын жағдайлар болады. Осындай алаяқтықтың алдын алу үшін осы қазіргі уақытта 6 айға ерікті түрде азаматтар осы кредиттен бас тарта алады. Стоп кредит қызметін іске қосу үшін электронды үкімет порталына кіріп, сервистер бөліміндегі 6 айға банктік қарыздар, микрокредиттер алудан ерікті бас тарту тетігін таңдауға жет. Әрі қарай электронды цифрлық қолтаңба арқылы онлайн өтініш бересіз. Қызмет мобильді қосымшада да қолжетімді. Айта кетерлігі, несие алуға тыйым салу жөніндегі өтінішті өзгенің атына рәсімдеуге болмайды. Біздің қазіргі қоғамда кредитомания деген өкініш көрей сонда бір мәселе туындап жатыр. Адамдар түрлі мақсаттарға кредит рәсімдейді, бірнеше банктен кредит рәсімдейді. Кейін қалай қарызға батып жатқан білмей қалады. Яғни бұл психологиялық тұрғыдан да адамға бір шектеу қояды. Яғни адам ойланады. Яғни кредит алмай, мысалы басқа да бір табыс көздерін табуға болады деп айту мүмкін. Қазір азаматтардың қаржылық сауаттылығын арттыру маңызды. Сарапшылар осылай дейді. Оңай онлайн кредит беретін ұйымдардың көбейіп кеткені де алаңдаушылық тудырып отыр. Кейінгі жылдары ондағы проблемалық қарыздардың үлесі 80%-ға жеткен. Елде 227 мың адам қысқа мерзімге онлайн кредит алып, қарызын қайтара алмай отыр. Рухани Асқар, Серік Қоңырбаев, Эдуард Кон, 24KZ. Ақмола облысында биыл 167 адамға қайтарымсыз грант беріледі. Аталған қаржы кейбір жас кәсіпкерлердің бизнес бастап кетуіне сеп болса, тағы біріне кәсібін одан әрі дөңгелетуге едәуір көмек. Осы мақсатта облыстық қазынадан 200 миллионға жуық теңге бөлінген. Мемлекеттік қолдауға ие болған кәсіп иесімен аймақтағы әріптесім танысып қайтты. Темірлан Ғафизов оқуын тәмамдаған соң мансап іздеп білім қуған жоқ, бірден өзінің туған жері Степния қаласында наубайхана ашуға талпынады. Алғашында арнайы оқудан өтіп, бастау бизнес жобасы аясында 1 миллион теңге грант алады. Кейін кәсібін кеңейту үшін облыстық грантқа да ие болады. Қазір кәсіпкер 8 адамды жұмыспен қамтып отыр. Наубайханасында нан өнімдерінен бөлек жартылай фабрикаттарда дайындалады. Сейчас очень важно зарабатывать. Қазір адал еңбек етіп табыс табу өте маңызды, себебі қазір көп кісілер жеңіл ақша тапқысы келеді. Мен оған келіспеймін. Егер адам маңдай терімен жұмыс істесе, түбінде ол жемісін береді деп ойлаймын. Менің ендігі мақсатым өнімдерімді түгел облысқа және іргелес қалаларға шығарғым келеді. Біржан Сал ауданында былтыр 10-ға жуық адамға қайтарымсыз несие берілген. Олардың басым бөлігі ауыл тұрғындары дейді мамандар. Ал биыл кәсіпкерлер қатарын арттырып, ауыл шаруашылығына баса мән беру көзделген. Алдағы қойып отырған мақсатымыз мынау ет өнімдерін өндіру цехтарын ашу. Және де наубайхананың санын көбейту. Осы жылғы жоспарда 400 айлық есептік көрсеткіштегі грант беру, және де облыс әкімінің жаңағы 5 миллионға дейінгі грантын алуға жаңағы жобалар дайындалуда. Аталған қолдаулардың барлығы қоғамдағы жұмыссыздықты жойып, халықтың кәсіппен айналысуы үшін жасалып отыр. Тұрғындар тарапынан да қызығушылық жоғары. Себебі соңғы жылдары кәсіпкерлікті оқыту шаралары едәуір жеңілдетілген. Бұрында біз адамдарды шақырып, жалған нысан алып оқытатынбыз. Қазір бұл шара әлдеқайда жеңілдетілді. Себебі тұрғындар онлайн білім алып, тест тапсырады. Біз былтыр 2 мыңнан астам адамды оқыттық. Жоспарды 2 есеге орындадық деп айта аламыз. Биыл да сондай
сондай меже қойып отырмыз. Жыл басынан бері 300-ден астам адам оқытылды. Мемлекеттік бағдарлама тек кәсіп ашуға ғана емес, жаңа жұмыс орындарын құруға да ықпал етеді. Биыл аймақта шамамен 32 мыңнан астам жаңа жұмыс орны ашылады деп жоспарланып отыр. Абзал Балтабай, Виктор Полярный, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан 24 кезет. Қазақстанның күре жолдарындағы медициналық құтқару бекеттерінің орны ауысуы мүмкін. Төтенше жағдай министрлігі жол апатына ұшырағандарға арналған мұндай пункттердің қызметіне қатысты әдістеме әзірледі. Осыған сәйкес жедел құтқару бекеттері жол көлік оқиғасының статистикасы азайған жерлерден алынып тасталады. Жалпы жол бойында орналасқан медициналық құтқару пункттерінің жағдайы қандай, Бақыт Топтайваның репортажынан білсек. 2011-2014 жылдар аралығында еліміздің күре жолдарында осындай 40 медициналық құтқару пункті ашылған еді. Мақсат – жол апаты кезінде дереу адам жанын арашалап тиісті көмек көрсету. Астанадан 90 шақырымдық жерде орналасқан мына бекет 12 жылдан бері жұмыс істеп келеді екен. Ендеше оның жұмысы қалай жолға қойылғанын қазір анықтасақ. Анар ауылының қасында орналасқандықтан бұл пункт Анар медициналық құтқару пункті деп аталады екен. Дәл қазір біз осы пункті бізді күтіп тұрған апаттар медицинасы орталығының басшысымен тілдесіп көрсек. Сәлеметсіз Сәкен Мырза, енді мына пункттің қызметі жайында айтып берсеңіз. Бұл жерде қазіргі таңда 5 адам 15 тәулік бойы вақтылы методпен жұмыс жасайды. Олар кімдер? Дәрігер, фельдшер-диспетчер, фельдшер, жүргізуші және құтқарушы бригаданың құрамында. Бұл күре жолдық трассалық медициналық құтқару пунктіміз 3 бөліктен тұрады. Ас бөлмесі, жатын бөлмесі, бүкіл жағдайы 5 адамның 15 тәулік бойы жұмыс жасауына ыңғайлы жасалынған. Репортажымыздың осы тұсында кезекші диспетчерге хабарлама келіп түсті. Қарағанды облысы бағытындағы Осакаровка кентінің маңында апат болды. Медициналық құтқарушылар бригадасы дереу жолға шықты. Уақыт оздырмай тез жетсе, адамды ажалдан арашалап қалу мүмкіндігі арта түседі. Жалпы жол көлік оқиғасы жайлы хабарлама бірыңғай құтқару қызметі 102 мен 103-тен келіп түседі. Көп жағдайда жеңіл-желпі жарақат алғандар ауруханаға өздігінен жетіп алады. Бұл жолда солай болған сияқты ешкім таппаған бригада пунктке қайтты. Әдетте медициналық жәрдем дереу жол апаты болған жерде көрсетіледі. Дегенмен бекеттің арнайы медициналық кабинеті бар. Мұнда сапар үстінде науқастанып қалғандарға көмек көрсетіледі. Жатсатын акушеркелер, сосын дәрі-дәрмектеріміз бар. Система қоямыз, жағдайына қарай. Сосын острес асайдын шығарып, содан кейін барып, жедел түрде больница жетсеміз. Дәрі-дәрмек жеткілікті ме? Дәрі-дәрмек жеткілікті. Аппараттардың бәрі машинаның ішінде тұрады. Мынарда реанимационный чемодан, искусственный вентиляция легких қолданатын осы арада қажет болатын болса. Сейфте біздің мықты дәрілеріміз сақталады жаңағы, ауру басатын деген сияқты. Монитор аурудың жағдайын көрсететін бүкіл. Дәрі-дәрмектерінде бар, барлығы шиналар, бәрі мына ішінде. Авария болған жағдайда, короче, машинаның қысылып қалған кісілерді, короче, кесетін болгаркамыз бар, кесетін қайшымыз бар, сосын ашқыш, расшитель. Сонда емділер бар, күрек, жаңағы пожар болған жағдайда огнетушительдеріміз, пожарный инелеріміз бәрі дайын. Күре жолдағы медициналық құтқару бекетінің көлігі де түгелдей керек жарақпен жасақталған. Бір уақытта бірнеше адамға жедел медициналық көмек көрсете алады. Жолдың жақсаруына және мынандай автобандар құрылып, жолдың екі бөлікке бөлінуіне байланысты кейбір трассалық медициналық пункттердің орналасқан жерінде жол көлігі оқиғасы азайды. Жол көлігі оқиғасы аз болатын жерлерді басқа орындарға ауыстыру мәселесін қарастырып жатырмыз. Бұрын жол апатынан болған өлім жітім 26% құраған еді. Құтқару пунктінің аумағында болған оқиғаларда бұл көрсеткіш 13%-ға дейін азайды. Жаңа әдістемеге сай енді 10-ға жуық бекеттің орны ауысуы мүмкін. Олар жылына 50-дей жол көлік оқиғасы тіркеліп, 40 шақты адам зардап шегіп, өлім жітім статистикасы 5 адамнан асатын жерге орналастырылады. Бақыт Топтаева, Наурызбай Құрманғазы, 24 кезет. Елордада тәркіленген насыбайлар жойылды. Қаланың 5 ауданында 500-ден астам сауда орны тексерілді. Рейд барысында 4 тонна темекі өнімдері тәркіленді. Толығырақ тілшіміз айтады. 18 наурыздан бастап елордада темекі өнімдерін тәркілеу бойынша уәкілетті органдар бірлесіп арнайы рейдтер жүргізді. Заңсыз тауардың басым бөлігі Байқоңыр ауданынан тәркіленді.
Бұл шараға белсенді қала жастары, еріктілер, блогерлер, танымал медиа тұлғалар атсалысып жатыр. Жан-жақты ақпараттық түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Мына қаптарда 4 тоннаға жуық насыбай өнімдері бар. Бұлардың барлығы жүргізілген рейдтік жұмыстар аясында жиналған. Басым бөлігі, яғни 2 тоннадан астам өнім жеке меншік секторда өндіріліп жатқан жерден тәркіленген. Бұл тауардың барлығы мына жанымызда тұрған арнаулы өртеу құрылғысына салынып, толық жойылады. Шылымға қарағанда арзанырақ насыбайды сатып алу да қиын емес. Сол себептен де тұтынушылар саны артқан. Осы акция аясында тек қана рейдтік жұмыстар ғана жүргізілмей, спорттық шаралар бар, марафондар бар, қандай да бір арт выставкалар өткізілетін болады. Ең басты мақсатымыз сол жастарға түсіндіру, шегілмейтін өнімдер болсын, оның зияны туралы. Аталған шара бірінші кезекте ұлт болашағы жастардың денсаулығын сақтауға бағытталған. Такие акции очень нужны. Мұндай жұмыстарды жиі жүргізу керек. Себебі қазір жастар арасында насыбайға тәуелділік артып барады. Біз саналыда салауатты ұрпақ тәрбиелеуіміз қажет. Еске сала кетейік, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ұлттық құрылтайда насыбайға құмар қазақстандықтарды сынға алған еді. Қазір бұл қауіпті үрдіспен күресу үшін жүйелі жұмыстар жүргізіліп жатыр. Зина Сұрғазыева, Мұрат Арыпханов, 24 KZ. Мәскеудегі лаңкестік әрекеттен зардап шеккендер саны 180 адамға жетті. Жаңартылған тізімді Мәскеу облысының денсаулық сақтау министрлігі жариялады. Ресейдің тергеу комитетінің мәліметі бойынша 137 адам көз жұмған, арасында 3 бала бар. Бүгін бұл елде аза тұту күні. Мемлекеттік тулар төмен түсіріліп, барлық бұқаралық және ойын-сауық іс-шаралары тоқтатылды. Ұлттық аза тұту күнінде адамдар қираған Прокус-Сити Холл ғимаратына гүл шоқтарына келіп қойып жатыр. Таңертеңнен бері келгендердің қарасы қалың. Бұл жерде лаңкестік кезінде қаза тапқандарды еске алуға арналған уақытша тағзым ету орны ашылды. Бұл лаңкестік соңғы 10 жылдан астам уақыт ішінде Мәскеудегі ең ірі теракт деп аталды. Мәскеу мен Ресейдің барлық аймағында қаралы күнге байланысты бүкіл бұқаралық салтанатты іс-шаралар тоқтатылды. Мәскеу театрлары мен концерттік алаңдары жабылған, спорттық шараларда кейінге шегерілді. Бұл Ресейде 2018 жылдан бері алғаш рет жалпы ұлттық аза тұту. Бұл құрбандар саны бойынша Бесланнан кейінгі екінші үлкен қасіретті оқиға. Қайтыс болғандардың рухына тағзым етуге бүгін көп адам келді. Олар әркез бірге екенін білдірді. Осы ауызбіршілік бізге демеу болады. Ең бастысы осы. Қызым кішкентай балаларда көз жұмды ғой. Барайық деп ойыншық алып келді. Шын жүректен айтты. Сөйтіп екеуміз бірге келдік. Құрбандар үшін дұға қыламыз. Жараланғандардың тез арада сауығып кетуін тілейміз. Бүгін аспан бізбен бірге егіліп тұр. Ойыншық көп әкелінді. Теракт кезінде концертте болып, барлығын өз көздерімен көрген азаматтар да марқұмдарды еске алуға келді. Олар ғимаратын қасына жиналып, сол сәтті еске түсіру өте қиын дейді. Қайда қашарымызды білмей есіміз шықты. Біреу жат деп, басқасы тығыл деп айғайлады. Біз концертке кешігіп келіп аман қалдық. Қаскүнемдер ғимаратқа кіріп, бей-берекет оқ жаудырып, адамдар құлап жатты. Олар балашаға, қарияға қарамай бәрін атты. Мәскеу ауруханаларында теракті кезінде жарақат алған 92 адам емделіп жатыр. 7 науқастың жағдайы мүшкіл. Тағы 30-ға жуық адам ауыр халде жатыр, дейді дәрігерлер. Мәскеу мен Мәскеу облысында зардап шеккендерге көмек ретінде 5000-нан астам азамат қан тапсырды. Лаңкестік орнында іздеу жұмыстары әлі де жалғасуда. Қазір құтқарушылар ғимарат ішін үйінділерден тазалау үшін арнайы кран қолдануды жоспарлап отыр. Дана Нұржан, Шахзот Гамиров, Ресейден, 24 KZ. Армения астанасы Еревандағы полиция бөлімшесіне қарулы топ шабуыл жасады. Олар ғимарат жанында граната жарған, бірақ ішке кіре алмаған. Ереван әкімшілігінің баспасөз хатшысы Айк Кастанянның мәлімдеуінше 3 адам шабуылдаған, оның 2-і жарақат алды. Шабуыл жасалған аумақ қоршауға алынған. Әзірге басқа ақпарат жоқ. Енді өзімізге оралайық. 12 мүшенің кемдігі еңбек етемін деген адамға кедергі емес. Түркістан облысы Сарағаш қаласында тұратын Надыр Ермугамбетов қоларбаға таңылғанына қарамай, мемлекеттік қызметте жұмыс істейді. Одан бос кезде қолөнермен айналысады. Ағаштан түрлі кәдесі мен балаларға ойыншықтар жасайды.
Мынау Надырдын эң алгачкы жасаган буйуму. Лейле кус тумсугу менен ананын боюна биткен шарананын узи түсүрлүмүн акеп тур. Ол кезде кол өнөрдү энди гана баштаган жасөспүрүмүн арнайы курал да, станок да жок болотун. Бирнеше ай агач буйумду колдон кашап, оюп чыгарды. Кол менен жумуш дегенде мына шлифовка агач менен жасап турганда мийда демалат. Баскычымыз кыргандан. Кичкентай китептерин, оюнчуктарын агачтан силинген солмагын шабыт береди. Кин балдарга да кызык, мына телефонда телефон бирас коюп, ошол оюнчуктарды ойнауга ойлоп өзүмө кызык нерсени сеп чыгарам. Надырга алгыйда эне карындастарынын колундагы оюнчуктун калай азырленгени кызык болотун. Бала кездеги осы әуестік кийин хоббиге айналды. Сөйтүп агачтан билдиршиндерге арнап курастырылмалы суреттери бар дүйнөлөр жасай баштады. Жатып туруп, мылай столуна коюп беретин едим, матрасты коюп, содан ой балам койсайшы деп кыйналмашы десем, жок мама осын истейм деп, станок барын алып кирип, кор несинде өзүнүн бөлмөсүндө жатып истеген басында кичкене колу станок мен. Ермейди балам. Буну ар кандай адамда истей бермейди. Ой, ол сап-сау нелерде жүр мисалы. Кезинде хобби болгон кол өнөрдү казыр Надыр кәсипке айналдырган. Мемлекеттен алган грант каржыга агач менен пластмассаны оюп кесетин арнайы станок сатып алды. Сонун көмөгү менен түрлү кадиси жана салтанатты думандарга тойбастар буюмдарын жасайт. Instagram желиси аркылуу тапсырыс кабылдап, жасагандарын да сол аркылуу сатат. Әсіресе казак накшта кадисилер менен оюнчуктар жасаганды унатат. Казакша эртегилерден жақсы бір суреттерін салып, балдарға түсінікті бір қиын емес суреттерін, балдар асықатып ойнап отқан сол бәрі суреттерін, кейін әрбір қаладан, мысалы біздің Түркістанда қандай да сыпыншат болса, соларыны бәріне пазл құрастырып істеп шықсам дегенім ғой. Қолы шебер жігіт шахмат пен дойбыны да ойнайды, одан қалса музыкамен де айналысады. Бір аяғы 11 жасында семіп қалған Надыр әкімдікке қарасты әлеуметтік бағдарламалар және жұмыспен қамту бөлімінде жұмыс істейді. Өнерге құмар, өмірге құштар жан, қай кезде де мұқтаждықпен келген адамдарға әрдайым көмектесуге әзір. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, 24 кезде Түркістан облысы. Семсерлесуден Тбилисиде өтіп жатқан әлем кубогы кезеңінде Қазақстан командасы қола жүлдегер атанды. Сондай-ақ Париж олимпиадасына жолдама жеңіп алды. Еске салсақ, Грузия астанасында әлем кубогының шешуші кезеңі өтті. Қазақстанның бәсекедегі басты қарсыласы саналған Оңтүстік Корея біздің құрамадан 26 ұпайға қалып қойды. Ал шешуші сында Италия командасымен қарсыласып, біздің команда 45-35 есебімен басым түсті. Әзірге осы жаңалық күтіңіз.